Assalomu alaykum qazaq eli. Biz Qantardың осы куәгерлеріміз. Бүгін прокуратураның алдына жиналып, өзіміздің үндеуімізді айтайын деп едік. Халыққа және мемлекет тарапына. Айдос ағамыз бастайды, ары қарай жалғастырамыз. Меня зовут Айдос Мендаханұлы. Отец Айкөркем 4-летнего ребенка. 7 января была обстреляна мои дети, проезжавшие Сифулина, Сатпаева, Мира. На этом пересечении моих детей обстреляли машину. В тот день я потерял ребенка. Саша, дочь, с 7 пулевыми ранениями осталась, слава богу, сохранили ей жизнь. Но младшей дочкой мы не смогли сохранить жизнь, так как пуля попала в голову. До сегодняшнего дня нету никакого подозреваемых лиц. Кто дал приказ, кто стрелял и так далее. Я уже в прокуратуру и департамент полиции города Алматы, как будто я туда на работу устроился. И каждый день практически между ведомствами хожу. Городская прокуратура, департамент полиции, пишу куда, много куда. Это в генеральную прокуратуру и так далее. Но до сегодняшнего дня нету никакого результата. Я требую, чтобы нашли виновных, кто дал приказ, кто стрелял, кто указание дал и так далее. Мое требование найти всех виновных в этом деле за убийство многих людей. В тот день, 7 января, на том пересечении Сатпаева Мира, были многие люди обстреляны. И одним словом, наше государство, правоохранительные органы, это прокуратура города Алматы и департамент полиции скрывает чего-то непонятно. До сегодняшнего дня нет никаких результатов. Наши требования такие. Азар, на пистын апамыз, Жасулан Анафьяевтың осы күткамен өлтірген апасы сөз айтады. Мен Жасулан Анафьяевтың атым, есімім Ләззат Анафьяева. Ағамды 9 күні, қатарды 9 күні алып кеткен. Ағамды 9 күні қатарды алып кеткен. Сөйтіп 11-нен 12-сіне қараған күні өлтіріп тастаған. ДВД Алматы города, Алматы орталығында. Таймерденов Қанат өзі шығып маған жауап берсін осы ағам үшін, ағамның өлімі үшін. 6 баласы қалды жетім. Жалғыз асыраушысы тұрған отбасын. Үйде шешем мен әкем қалды қариялар. Олар да денсаулықтарын нашар. Таймерденов Қанат жауап берсін маған. Поручный круг какой-то у них. Таймерденов Қанаттың ағасы отырады. Верховный судьяда отырады Астанада. Таймерденов Жомарт какой-то там, сыны осылардың баласы біреусінің. Ол деген неде отыр? Антикоррупционныйда отыр. Не деген бұл? Бұл Назарбаевтардың кейінгі кланында сонда бұл Таймерденовтар деген. Жауап берсін Таймерденовтардың бәрі шықсын. Әділеттілік орнатылсын. Мынаның алты баласын, ағамның алты баласының көзіне қарап, қарабеттер, әлімге дейін жүр қарабеттер жұмыс істеп. Әлімге дейін біз сіздің, менің, барлығымыздың айлығымыздан салып атқан налог. Соның бәрінен оларға айлық төленіп жатыр. Ешқайсысы қамалған жоқ. Қамалған күнде де ресми бюрода бар қамалған дежурный аян деген жігіт уже на свободе шалқып жүр. Ешқайсысы ұсталмаған. 5 ай болды. Кім жауап береді менің ағамның өліміне? Жауап берсін. Таймерден Қанаттың өзін ятрегі өзі берсін маған жауап. Справедливый Қазақстанды Тоқаев орнатам десе орнатсын. Бола ма екен сол справедливый Қазақстан? Болсын. Осы қаңтар оқиғасын бәрін түгел жіп жігіне дейін шығарып берсін. Мына жігіттердің алдына жауап берсін. Бәрінің денсаулықтарын қайтарып берсін. Содан кейін барып справедливый Қазақстан бола ма болмай ма көрерміз. Менің атым Махамбаев Қосай. Осы қаңтарда 4-сі, 5-сі осы жерге алаңға шығып, 5-сі, 6-сі, 7-сі, 8-сі біздерді, атқандарды жазалауға талап етеміз. Соларға кім бұйрық берді атуға, соларды жазаласын талап етеміз. Талап етеміз. Кім біздерді жазықсыз алып адамдарды алып кетіп сыйға бүкіл Қазақстан бойынша бізді әділсіз соттап, қинап, ұрып, зорлап,
не істемеген, не ойламаған, бәрін істеген, бәрін осы қарабеттерді, қарасарттарды жазаласын. Талап етемін. Солардың соттары ашылсын, ешқайсысы біреу бостандықта жүрмесін. Соны талап етеміз. Талап етеміз. Осы тез арада енді бүкіл қазақ халқын шақырамыз. 1 маусым күні арыздары кімдерде бар? Осы кімдерді зорлады, таптады құқықтарын? Кімді ұрды, атты, өлтірді, қинап өлтірді? Ондай көп. Ашық осы список берсін біздерге. Соны талап етеміз. Талап етеміз. 1 маусым күні бүкіл қазақ елі осы жерге келіңіздер. Осы прокуратураның алдына келіңіздер. Біздің жауаптарға жауап бермегенше осы жерден қайтып бармаймыз ешқайда. Соны үндеу жасап тұрмыз. Мемлекет сіздерге айтып тұрмыз. Осы жерге келіп 1 маусым күні бізге әрбір бір қымсымдылық жасаса сол 1 маусым күні, я, сіздердің қолында сол қазақ елі білсін. Бізге әртүрлі бір андай спецагент анау-мынауларды жібермеңіздер. Жіберсеңдер біздің қызуымызды, біздің ашуымызды сонда көрерсіздер. Сіздерді алдын ала айттық, білесіздер. 1 маусым күні бүкіл қазақ елі, Қазақстан, бүкіл Тараз, Шымкент, Жаңаөзен, Маңғыстау, Атырау, Ақтөбе, Қарағанды, Семей, Өскемен, Павлодар, Петропавл, Көкшетау, Қостанай, Талдықорған, Қызылорда, Алматы облысы, Алматы, Талдықорған, бәріңіз келіңіздер осы жерге. Бәріміз талап етейік. Талап етейік. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан. Бостандық талап етеміз. Тас қамауда 5 айдан бері көздері жәутеңдеп, темір тордың ар жағында мұздай тас түрмеде жатқан жақындарымыз, туыстарымыз, бауырларымыз, жолдастарымызды бостандыққа шығу талап етеміз. Талап етеміз. Талап етеміз. Бізге қысым көрсетіп жатыр. Бізді сөйлетпейді. Біз бостандық талап еткенімізде бізді аяқ қолымызды бұрап, қысып алып барып бізге айыппұл салып тастап жатыр. Үкімет қара халықты өздеріне керісінше өштендіріп жатыр. Өздеріне қас қылып жатыр. Талап етеміз бостандығын. Барлығының әділ шешімді талап етеміз. Талап етеміз. Қазағым, елім, қайқайым, елің сынуға тұр таянып, талауда малын, қамауда жанын, аш көзіңді оянып. Бостандық! Бостандық! Бостандық!